Hi everyone! Сәлеметсіздер ме? Сіздермен бірге Did you know, сіз білесіз бе айдары. Бүгінгі айдарда ағылшын тіліндегі ең әдемі сөздерге тоқталатын боламыз. Ал ендеше кеттік. Жақын аралықта белгілі бір сайтқа жүктелген ақпаратқа сәйкес, 40 мың адамның арасында сауалнама жүргізіліп, ең әдемі топ 15 сөздің тізімі белгілі болды. Сол сөздерге көз жүгіртсек, 15 орында gorgeous сөзі, керемет деген мағынаны білдіреді. 14 орында sweetheart сөзі, сүйікті, сүйкімді деген мағынаны білдіреді. 13 орында sunshine, күн шуағы. 12 орында blossom, гүлдеу. 11 орында peace, бейбітшілік. 10 орында tranquility, тыныштық. 9 орында liberty, бостандық. 8 орында freedom, еркіндік. 7 орында destiny, тағдыр. 6 орында fantastic, фантастикалық. 5 орында eternity, мәңгілік. 4 орында love, махаббат. 3 орында smile, күлімдеу. 2 орында passion, құмарлық болатын болса, 1 орынға ең әдемі сөз ретінде mother сөзі жайғасты, яғни ана деген мағынаны білдіреді. Mother сөзі ең әдемі сөз екеніне келісесіздер ме? Ал сіздердің ойыңызша, ағылшын тіліндегі ең әдемі сөз қандай сөз? Астына жаза кетсеңіздер. Осымен бітті. Ақпарат сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет.